Басқа да ақпараттар күні ертең, яғни сәуірдің 9 күні Байқоңыр ғарыш айлағынан Союз МС-18 пилотты ғарыш кемесін ұшыру жоспарланып отыр. Ол тұңғыш ғарышкер Юрий Гагариннің есімімен аталады. Сондықтан Гагариннің портреті мен оның ғарышқа ұшуының 60 жылдығының ресми рәміздері зымыран тасығыштың сыртқы бөлігіне бейнеленіпті. Союз МС-18 Юрий Гагариннің ғарышқа алғаш сапар шеккеніне 60 жыл толуына орай ұшырылмақ. Экипаж құрамында ресейлік ғарышкерлер Олег Новицкий, Петр Дубров және НАСА астронавты Марк Ван де Хай ұшуға дайындалып жатыр. Олар негізгі экипаж құрамында, ал экспедицияның қосымша экипажының құрамында Роскосмос ғарышкері Антон Шкаплеров пен Олег Артемов және НАСА астронавты Энн Макклейн болады. Байқоңыр ғарыш айлағынан ұшыру сәтін тікелей эфирде roscosmos.ru сайтында тамашалауға болады. Басқарылатын ғарыш кемесінің ұшырылуы 9 сәуірде Нұрсұлтан уақытымен сағат 13:42-ке жоспарланған. Естеріңіз салайық, осыдан тура 60 жыл бұрын адамзат баласы алғаш рет ғарышты игерді. 12 сәуір күні Байқоңыр ғарыш айлағынан аттанған Восток кемесімен Юрий Гагарин космоста 1 сағат 48 минут уақыт өткізіп, жерге оралған болатын.